Barşanızга сәлем. Менин есимим Жаксылык. Биздин каналга кош келдиңиздер. Бул сабагымызда биз 8-синиптин алгебрасынан бөлчөк рационал теңдөөлөрдү чечүүдө караштыратын болабыз. Сабагыбыздын максаты бөлчөк рационал теңдөөлөрдү чечүү. Алды менен биз бөлчөк рационал теңдөө дегени эмне экенин билип алайык, сосын аны чечүү алгоритмин караштырып, теңдөөлөрдү чечүүгө үйрөнөт болабыз, яны практикалык жумуштар көбүрөөк болот. Өткөн сабактагы мыйга салуу тапшырмасына токтолбайык. Биринчи, мына эсеп энди мага кызык көрүндү, сынттан алган эдим. Математикалык сабаттылыктагы эсеп Эйлер Вен диаграммасына берилген. Мис мысык байкоуна 66 мысык катышты. Байкоонун биринчи туруна алардын 21 чыккан аулай алмай жарыстан чыгып калды биринчи турунда. Калган мысыктардын дал 27 шубар, ал 32-синин бир кулагы кара экени белгилүү. Бир кулагы кара шубар мысыктардын барлыгы байкоонун финалына өттү. Эң кеминде канча мысык финалга өттү дейди. Энди аны булай чыгарган тиимдирек болот эле. Бирден биз 66-дан 21-ди алып тастайбыз, себеби булар биринчи турда чыгып кеткендер го жана чыккан аулай алмай. 66-дан 21 чегересиз калады, 45 калады, э? 45. Энди бизге мына шубар мысыктар менен бир кулагы кара мысыктар тууралуу акпарат берилген го, э? Осулардын кошундусу мына 45'ten асып кеткели жатыр. Муну булай истейбиз. Экөөн эки шеңбер ретинде алабыз. Эйлер менен дөңгөлөктөрүн осылай кыйылсатын эки шеңбер ретинде алабыз. Сүйтөмүз да биз булай жасайбыз. Мынау 27. Мынау 32 болсун. Жалпы баарынын кошунчусу 45 болуу керек. Булай истейбиз биз. Мына жерде бир ортодагыны x деп алайык, мынан a деп алайык. Силер билесиздер, a'га x деп коссок 27 чыгуу керек. Мынаны y деп алайык. Ал x'ға y'ді қоссақ, жоқ, v деп алайық, v деп алайық. X'ға v'ні қоссақ, ол 32 болу керек. Ал үшеуінің қосындысы a қосылған x қосылған v'лар, олар негізі 45-ке тең болу керек. Себебі бізде бар жоқ 45-ақ мысық бар. Енді қыстарыңыз, мына екеуінің орнына әкеп сіз 27-ні қоя аласыз да, мына 27-ні қоя аласыз. Сонда v'ның мәні шығып кетеді. 27 қосылған v тең 45-ке. Бул жерден v'ның мәні шығады екен 18 болады, э? 18. Біз негізі x-тің мәнін табуымыз керек қой. Сондықтан мына 18-ді мына жерге қойсаңыз x-тің мәні шығады деген сөз да. Яғни x қосылған 18 тең 32-ге, ал x-тің мәні 14 шығады деген. Ең кемінде 14 мысықтың жаңағыдай шұбар әрі бір құлағы қара. Сонда осынша мысық финалға өтті деген сөз. Әрине басқа жүйе құрмай шығаратын әдістері бар. Ондай әдістер қолдануға болады. Жауабы 14 еді. Бүгүнкү сабагыбыздын мыйга салуу тапшырмасы мынадай. Энди мына китаптан сүрөткө түшүрүлгөн күйүндө алдым, сканерлөө эрнин кичине. Сиздерге көрүнүп тур деп ойлойм. Арнайы логикалык заңдылык бар. Мынау ортодагы мынау кара көк шаршы бул бир кандай да бир логикалык амалды билдиреди. Сонун сиздер алгебралык түрүн тауып, мына 5 пен 7лер аркылуу 30 калай чыгып жатыр. Мынау сондай кызмет аткарат. Сонун бир нече белгилен, үчөөнө карап, мына 4-үнчүсүн тауып көрүңүздөр. Өтө кызык ойлонуп көрүңүздөр. Энди биз кичине кайталоо жүргүзүп алайык. Алдыңкы сабагымызда да жасаган эдик. Биринчи квадрат теңдөөнүн түрлөрүн эсимизге түшүрүп алайык. Э, квадрат теңдөөнүн толук түрү, мынау жаңагы келтирилген квадрат теңдөө, мынау толумсуз квадрат теңдөөлөр. Квадрат теңдөөнү чечетин формулалар, өйткөнү бүгүнкү биздин өтөтүн сабагыбыз осы тикелей квадрат теңдөөгө байланыштуу, себеби осы тароодун ичинде алынып отур, э. Дискриминант, x1, x2нин формулалары. Сосын келтирилген квадрат теңдөөлөр үчүн вет теоремасын колдонууга болотун билесиздер. Сонун катар квадрат үчүнчө оно андай жаңагыдай жектеүү, көбөйткичтерге жектеүү формуласы, сосын барып толук квадратын ажырататын арнайы формула, m менен n'нин формулалары, булардын баарын алдыңкы сабактарда өтүп колдонган эдик. Бүгүн арине мына экөө керек боло коймас, бирок вет теоремасы менен мына нелер керек болот. Сосын толумсуз квадрат теңдөөлөрдү чечүү керек болот. Энди бөлчөк рационал теңдөө деген эмне? Сону кичине келтирейик. Биз бурун мынадай теңдөөлөрдү караштырган эдик. Сызыктык теңдөө. Сызыктык теңдөөлөрдүн эң баштак формасы мындай. Ax тең b'га. Булар энди ар түрлүү келүү мүмкүн. 5x тең 10 деп келүү мүмкүн. Немесе бул бир булай 5 жакшанын ичинде x минус 2 тең 25 деген сыяктуу, немесе бир бөлчөк менен x бөлүмүндө 2 кошулган 3x тең минус 4 деген сыяктуу келүү да мүмкүн. Осылардын баарлыгы мынау сызыктык теңдөө деп аталады. Олардын баарлыгы айналып-айналып келгенде осы формага келет. Мынаны да ықшамдасаңыз, мынаны да ықшамдасаңыз осындай формулага келет. Булар сызыктык теңдөөлөр, яғни айнымасын дәрежеси 1-ге тең. Сосын биз сызыктык теңдөөлөрдүн модулу бар жагдайларын караштырдык да. Оларга мынадай мисалдар айтайын. Мисалы 2x-1 тең 7 деген сыяктуу. Немесе бир
1 plus 3x ten minus 2 деген сияқты. Мына теңдеудің мәселен шешімі жоқ болатын еді. Естеріңізге сала кетейін. Мына теңдеуді шығаратын әдістерді бұрынғы сабақтарда сіздер өткенсіздер. Сосын кешегіде біз квадрат теңдеулерді өттік, иә. Ax квадрат қаз ғана айттым. Vx plus s ten 0 деген жалпы формасы осындай еді. Бұны енді жақында ғана өткендіктен бұған мысалдар келтірмей ақ қояйын. Бұны білесіздер деп ойлаймын. А, мысалдар қандай да бір тұрақты сандар, иә. Одан кейін біз осының жаңа модулі бар түрлерін өттік. Яғни мынандай түрлерін. Ax квадрат плюс Vx модульде тұратын плюс s тең 0 деген осындай түрлерін өттік міне. Алдыңғы, осыдан алдыңғы сабағымыз. Көрмеген болсаңыздар мында ссылкасы болады. Көріп алыңыздар. Кіріп. Сосын мына түрін өттік, иә. Ax квадрат плюс v мынау модульде x плюс s тең 0. Осындай түрлерін өттік. Міне теңдеудің байқасаңыздар бірнеше түрін өтіп тастаған екенбіз. Жалпы бізде бұларды сызықтық және квадраттық теңдеулер екіге бөліп қарастырып өттік негізінен. Енді біз бүгін бөлшек рационал теңдеулер дегенді өтеміз. Ол қандай теңдеулер? Яғни бөлшектің бөліміне мынадай жағдайда, мәселен, x пен 2-нің орны ауысып қалса, болды, бұл ендігі жерде сызықтық теңдеу болып саналмайды. Бұл енді бөлшек рационал теңдеу деп саналады. Бұның сонда не ерекшелігі бар адам? Яғни бөлшектің бөліміне айнымалы жазылса, болды, ол бөлшек рационал теңдеуге жатады. Мәселен, мынандай болуы мүмкін. X бөлімінде x плюс 1 тең мына шетінде бір 1 бөлімінде x минус 3 деген сияқты болуы мүмкін. Міне пропорцияны қолданып шығара бересіздер, квадрат теңдеу шығады. Мынамен мынаны былай көбейтсеңіз, немесе бір мынадай болуы мүмкін, иә. 5x квадрат минус 3 бөлшектің бөлімінде жай ғана x плюс мына жағында 4x минус 1 бөлшектің бөлімінде x плюс 1 тең 1 бөлімінде x квадрат минус 1 деген сияқты осындай да теңдеулер болуы мүмкін. Яғни бөлшектің бөліміне айнымалы қатысты деген сөз ол бөлшек рационал теңдеу дегенді білдіреді. Енді біз бөлшек рационал теңдеулерді шешудің алгоритмін қарастырайық. Бөлшек рационал теңдеулерді шешу алгоритмі айнымалының мүмкін болатын мәндер жиынын табу, теңдеуге кіретін бөлшектердің ортақ бөлімін табу, әр бөлшекті сәйкес толықтауыш көбейтулерді жіктеу, алымдарын теңестіру арқылы бүтін рационал теңдеу алу, теңдеу шешу, табылған теңдеулердің ішінен бөгде түбірлерді алып тастау. Осы бөгде түбірлерді алып тастау деген нәрсеге қазір нақты тоқталамыз. Біз бірінші мына бірінші алгоритмнің бірінші несіне қарап алайық. Бұл жерде мүмкін болатын мәндер жиынын табу деген нәрсе бар, иә. Осы нәрсе не екенін сіздерге нерге кішкене айта кетейін. Мынадай бір теңдеу берсін, қарапайымдап алайық. 5x бөлшектің бөлімінде x минус 1 плюс мына жағында бір 1 бөлімінде 2x деп аласыз, тең 3 деген сияқты. Бөлшектің бөлімінде айнымалы қатысқан осындай бір бөлшек рационал теңдеу. Енді мүмкін болатын, яғни теңдеуді шығармай тұрып сіз мына нәрсені операцияны орындау керексіз, алгоритмнің бірінші сатысын. Ол дегеніңіз не? Ол дегеніңіз санды нөлге бөлуге болмайды деген баяғыда айтылған теорияны еске түсіріп, сіз былай жазасыз: мүмкін мәндер жиыны деп, яғни қысқартылған мүмкін мәндер жиыны. Біздің оқушылар MMG деп айтады. Яғни екі бөлшектің бөліміндегі айнымалы қатысқан жерлерін, яғни мынада да айнымалы бар, мынада да айнымалы бар, иә, нөлге тең емес деп аласыз. Бұлармен кішкене функция тақырыбын өткенде кішкене айтқанбыз сіздерге. Бұл жерден x тең емес 1-ге болу керек. Сосын мына бөлшектің бөлімінде 2x тең емес 0-ге, яғни x тең емес 0-ге. Сіз ең соңында теңдеуді шығарып болған кезде қандай да бір әдістен жауаптың араларында осы 1 мен 0 шығып қалса, осыларды жауаптан шегеріп тастауыңыз керек. Мына жерде соңында соны айтып тұр, яғни бөгде түбірлерді алып тастау, яғни бұлар бөгде түбір болып саналады. Мына теңдеуді шығарып шыққанда осы 1 мен 0 ғана шықса, онда бұл теңдеудің шешімі жоқ болады. Енді нақты мысалмен шығарып қарастырайық. Мына енді теңдеуді шешіп көрсетейін десем, бұны мен ойдан таңдадым. Дәл әдемі жауаптар шықпауы мүмкін, да? Бірақ кітаптан таңдалған есептерге назар аударыңыздар. Жаңағы не бойынша мен бірден мүмкін мәндер жиынын табамын. Мүмкін мәндер жиыны. Мына бөлік бірінші бөлшектің бөлімінде тұрғандықтан мен осыны ғана ала беруіме болады. X x минус 7 тең емес 0-ге. Бұл жерден x тең емес 0-ге болу керек және x тең емес 7-ге болу керек. Теңдеудің арасында қазір осындай сандар шықса, түбірлердің арасында, бұларды шегеріп тастаймыз. Енді мына теңдеуді шешу үшін біз бұларды ортақ бөлімге келтіру керекпіз. Яғни толықтауыш көбейткішіне көбейту керекпіз. Мынаның бөліміне мынаның бөлімін ұқсату үшін бөлшектің алдында бөлімді x-қа көбейту керекпіз. Сонда бізде мынандай теңдеу аламыз. Бөлшектің алымын өз күйінде жазайын. Мына 3x-тің квадраты минус 28 бөлшектің бөлімінде x x минус 7, иә, тең екінші бөлшектің алымы x-тің квадраты плюс 10x болады. Бөлшектің бөлімінде
x жақшаң ішінде x минус 7 болады. Енді екі бөлшектің бөлімдері тең болғандықтан дәл осындай өрнекке екі жағында көбейттік деп ойлайсыздар да, негізі осылай жазып жүру шарт емес. Сонда бөлшектің бөлімдері қаласылады, алдындарын теңестіріп кәдімгі квадрат теңдеу шығарып кете береміз ары қарай. Яғни былай 3x-тің квадраты минус 28 тең x-тің квадраты плюс 10x. Сіздерге мына естеріңізге салайын, мына жерде айтып тұр, иә. Әр бөлшектің сәйкес толықтауыш көбейткіштерді көбейту, алымдарын теңестіру арқылы бүтін рационал теңдеу алу. Бүтін рационал теңдеу дегені сол квадрат теңдеу дегені ғой. Яғни бөлшегі жоқ теңдеу деген сөз. Ол квадрат емес, кейде кубы бар теңдеу де болып қалуы мүмкін айтпақшы. Нарықшамдасақ, x квадратынан қасына келсеңіз 2x-тің квадраты қалады. Мынау енді екінші өрнек болып келеді. Сосын минус 28, иә. Тең нөлге. Мынау кәдімгі квадрат теңдеу шықты. Мұны дискриминант тауып шығара беруіңіз болады, бірақ кішкене байқау керек. Барлығы қандай да бір ортақ санға бөлінетін болса, оны бөліп есепті кішкене жеңілдету керек. Яғни x-тің квадраты минус 5x минус 14 тең 0. Мынаны сіздер дискриминант тауып шығаруыңызға болады, немесе вет теоремасын қолдануыңызға болады. Мен көп жағдайда вет теоремасына кері теореманы қолданамын. Бұл енді келтірілген квадрат теңдеу болып қалды, мына жер бірге тең болып қалды. Мен былай ойластырамын да, вет теоремасына кері теорема бойынша былай айтады. Мынау бір екі санның қосындысы да мына сан минус 5 деген. Ал дәл сол екі санның көбейтіндісі минус 14. Ол дегеніңіз минус 7 мен плюс 2 ғой. Енді мен бұндай табуға кішкене жаттыққанмын. Мына екіні көбейтсеңіз минус 14-ті береді, ал қоссаңыз минус 5-ті береді. А вет теоремасында кері, иә, көбейтіндісі мынаның қарама қарсы береді, солай солай. Жеке жеке әр жақшаны 0-ге теңестірсем, x 1 тең 7 бола қояды да, ал x 2 тең минус 2 бола қояды. Вет теоремасын тексеретін болсақ, қазір қараңыз, вет. Бірақ тексерудің қажеті жоқ. Ол былай дейді да, x 1 мен x 2-ні қоссаңыз дейді, x 1-ге қоссаңыз x 2-ні, мына санға қарама қарсыдан шығады дейді. Шында да ғой, 7-ге минус 2-ні қоссаңыз, қазір 5 деген сан шығады. Ал x 1-ге x 2-ні көбейтсеңіз дейді, мына санның өзі шығады дейді. 7-ге минус 2-ні көбейтсеңіз, қазір минус 14 деген сан шығады. Бұны негізі жазу қажет емес, мен вет теоремасын еске түсіру мақсатында айтып жатырмын. Енді теңдеудің жауаптары шықты, бірақ бізде басында мына нәрсеге назар аударсақ, мүмкін мәндер жиында x тең емес 7 деп айтылған еді. Сондықтан біз мына жауапты өкінішке қарай тастап кетеміз да, жауабы x тең минус 2 деп есепті аяқтаймыз. Теңдеудің жаңа осы теңдеу мәселен тест түрінде берілсе, жауаптардың арасында плюс 7 деген жауабы барды алмау керек та, жай ғана минус 2-ні алу керек. Сонда алдыңғы сабағымызда квадрат теңдеуді шешу сияқты, бірақ арасынан осындай бөгде түбірлерді анықтап отыру керек. Кейде ол бөгде түбір болмай, екеуі де дұрыс жауап болып кетуі мүмкін. Кейде екеуі де бөгде түбір болып, мына теңдеудің шешімі мүлде болмай қалуы да мүмкін. Ары қарай қозғалайық. Мына есебін кішкене жеңілдеуін таңдадым. Біріншісі, берілген теңдеулердің түбірлерін табыңыз дейді. Бірінші теңдеуді байқасаңыз, екеуінің бөлімдері бірдей болып тұр, иә. Онда біз осы бөлшектерді ортақ бөлімде тұрғандықтан бірден былай жаза аламыз. X квадрат минус x бөлшектің бөлімінде x плюс 3 тең 0 деп. Сөйтеміз да, нерге мүмкін мәндер жиынын табайық. Мүмкін мәндер жиыны x тең емес минус 3 болады. Енді нерге минус 3 қойсаңыз, көріңіз ба, минус 3 плюс 3 0-ге айналып кетеді. Сондықтан жауаптардың арасынан қазір минус шықса алып тастайтын боламыз. Енді мынаның екі жағында x плюс 3-ке көбейттік деп ойлайсыз да, немесе пропорция сияқты ойласаңыз болады. 0-дің бөлімінде 1 бар деп, мынау былай көбейтіліп, былай көбейтіледі. Сонда x-тің квадраты минус x тең жай ғана 0 болады. 0-ды қандай да бір санға бөлсеңіз ғана 0 шығады. Мынау толымсыз квадрат тең деп, жіктеп шығаратын едік. X минус 1 қалады жақшаңшыда тең 0-ге. Бұл жерден x 1 тең 0 болады. Ал екінші жақшаны 0-ге теңестірсек, x 2 тең 1 болады. Ешқандай бізде минус 3 деген жауап шыққан жоқ. Сондықтан бұның екеуі де дұрыс жауап болады. Яғни жауабына сіз былай жазасыз. X тең 0, немесе фигуралық жақшаға жазуыңызға болады. 0-де 1 деген сияқты. Осы екеуі де осы теңдеудің дұрыс жауабы болады. Тағы біреуін шығарып көрейік, мына жерде мен 4 есепті әдейі алған едім. Енді мына бөлшектің бөлімдері бірдей екен, оны бірге қосатып шығара аласыз сіздер. Үшіншісін шығарып көрейік. Үшіншісінде бөлшектің бөлімдері бірдей емес, ортақ бөлімге келтіру үшін біз ортақ бөлім мына екеуін көбейтінсе екен білеміз. Ол бұрыннан бізге белгілі. Сонда сіз мынаған бересіз x плюс 1-ден, ал мынаған x-тан бересіз. Сонда ол ұзын бөлшек сызып қояйын. X плюс 1-ден оларға көбейтіп шығасыз. Яғни оны былай жазайық. Әзірше x плюс 1, x плюс 2, минус x жақшаның ішінде 5x плюс 1. Бөлшектің бөлімінде x, x плюс 1 тең 0. Негізі MMG-ді бірінші табуым керек, мен қазір ұмытып кетпей тұрған жерге таба салайын. MMG, мүмкін мәндер жиыны.
Mına bölçek bölümünde nölge tengemiz de olasız. Yani x'nin ben nölge tengem olur. Yani mına nölge tengemiz de olasanız, o zaman x tengemiz minus 1 şadi. 0 ve minus 1 cevaptan arasında çıksa, olar bögde tümür olad. Yani bölçekini alımını ışanlayıp, şarayık. Mına oyunda bölçekin bölümü nağın köbitiletindikten, yani alımdan resepteki siyahtı, nemese 2 jağında siz x plus nağın köbiti batırmız deyip oylasanız, bölçekten kutulup ketesiz de, bütün rasyonal tengde olasız. Jaqşalar bağışıp, kadın kvadrat tengde şara berik. Bölçekti tastap kete berik. Na ekön köbitsem x'nin kvadratı plus 2x plus x plus 2 minus 5x kvadrat minus x bolat. Tin 0'ge ışamdasam minus 4x'nin kvadratı sosun plus 3x çok 3x emes 2x kala degen. Ekön na men qısqarıp ket joyulup ketti da 2x'nin özü kala degen. Sosun plus 2 tin 0. Är biriün minus 2-ge bölüp berik. Mana minusundan da birden qılıp ketemiz. Sonda x'in kvadratı x'in ala derine minus x minus 2 tin 1 1'e tin 0'ge. No koeficientler adısına bağın tur. Baykasanızlar x 1'iniz tin buladı. Ütkene mına men mınanın kosunusu ortadan berse minus 1 bolasılat. Al x 2'iniz tin buladı. Minus sını a'a bölgür. Sonra 2'den 1 degen sancı adı. Biz de şartta aytkan etkin mi? Minus 1'e teng bo'lmaydi. Sonra mana 60'da cevabı mana o'g'ana durus bo'ladi. Mana siyaqti yozib qo'ysangiz bo'ladi. Endi ari qaray qo'zg'alayik. Kelasi 3-chi hisob. Bu yerda de adiyi ana hisoblarga o'xshash hisob tanlab turdim. Bayqasangiz, bo'lchakning bo'limlari birdek siyaqti da, biroq nalar ausib ketgan. Bular de esteringizda bo'lsa, mana ikki o'rni ausib yozsangiz minus kezda oldindan minus chiqadi. Solay yozasiz. Birinchi MMG tabayiq. Mumkin mandir jina. Uni unutib ketuvga bo'lmaydi. Bölçektin bölümün x minus 1'de tengemiz 0'ge deyip alas, sonunda x tengemiz 1 bulat. Ekincisini tengestirseniz de bəri bir osu çıxat neyinizde. Çünkü bunlar 1 deyip o neyinizde. X tengemiz 1 bəri bir. Ekincisi cazı uqaj etmesin neyinizde. Jarayt, mınanı 1 deyip bölümge keltir etmiş olsak, mınaday formağa keled ol. X'nin kvadrat minus 2x, bölçektin bölümünde x minus 1. Minus, minus, bulay bol kırıktı neyinizde. X minus 1, alımda 2x minus 1. Sosun teng 3 болу керек. Сонда мына минус пен минус плюске айналады да, бөлшектің бөлімдері бірдей болады. Жазайық. X-тің квадраты минус 2x. X минус 1 плюс 2x минус 1 бөлшектің бөлімі x минус 1 тең 3-ке. Енді олардың бөлімдері бірдей ғой, онда біз оларды біріктіріп жаза аламыз. Яғни бөлшектің алымындағыларды бір-біріне қоса береміз. X-тің квадраты минус 2x плюс 2x минус 1. Бөлшектің бөлімі x минус 1 деп шығана жазамыз. Тең 3-ті енді былай жазып жіберіңіздер да, 3 бөлімде 1 бар деп. Сонда біз қазір пропорция іске асады да бұл жерде. Алдыңғы есептерде 3-тің орнына 0 тұрған еді. Енді біз мына 3-ке көбейтеміз қазір кәдімгідей. Немесе теңдіктің екі жағында сіз x минус 1-ге көбейтіп жатырмыз деп ойлаңыз. Теңдеудің қасиеті бойынша. Сонда мына бөлшектің бөлімінен құтыламыз да, мына бөлімі өзі жоқ негізі, 1 қойып қойдық, біз мына 3-ке көбейтеді. Яғни мынадай теңдеп аламыз. Мынау 2x мен 2x жойылатын түсінікті көріп тұрсыздар. Сонда x-тің квадраты минус 1 тең 3x minus 3. Осындай теңдеу болады. Қышамдасақ, x-тің квадраты минус 3x плюс 2 болады, е? Тең 0-ге. Дискриминантпен тапсақ та болады, немесе вет теоремасын қолдансақ та болады, немесе жаңағы оңай әдістер бар ғой бізде. Коэффициенттер әдісі деген. Соған да келіп тұр. Коэффициенттер әдісі тағы бір естеріңізге салайын. Мына коэффициенттерінің қосындысы, коэффициенттерінің қосындысы қандай да бір жағдайда 0-ге айналып кетсе, онда x1 тең болады 1-ге бола салады да, x2 тең болады сының аға қатынасы, яғни 2 бола салады. Бізде басында 1-ге тең емес деп айтқан едік. Мына жауаптан алып тастаймыз, жауабы мынауға дұрыс болады. Сонда мынау дұрыс жауап емес. Келесі есеп. Келесі есепте тағы осы бөлшек рационал теңдеуі көріп тұрсыздар. Бөлшектің бөлімінде айнымалылар тұр араласып, мүмкін мәндер жиынын табатын болсақ, біз бірінші мына жақша мынаның ішінде бар деп ойлаңыз да, сіз мынаны ғана алсаңыз болады. Немесе біз мынаны кішкене түрлендірейік та, бұл мынадай түрде. Бөлшектің алымы 2 бөлімі 0 қысқаша өз формасына келіп тұр. Барлықтарыңыз байқадыңыздар деп ойлаймын, ол мынаған келіп тұр. Сосын мына екеуінен жаңағыдай минусты мында шығарсақ, мына жер плюске айналады да, олардың орнына ауысып жазылады. X-тің квадраты минус 25 болады, иә? Бөлшектің алымында 10 тең бөлімде x минус 5. Енді біз мүмкін мәндер жиынын тапсақ болады. Мына жақша мен мына жақшаның көбейтінсі мынаны беретіндіктен біз тек қана мынадан ғана мүмкін мәндер жиынын тапсақ жеткілікті. MMG. X-тің квадраты минус 25 тең емес 0-ге. Біз қазір мүмкін мәндер жиыны деген кезде x
20 осындай болады ғой, тең емес. Бұл жерден x тең емес плюс минус 5 болады. Яғни мүмкін мәндер жиыны дегені мына жерде. X-тің мәні плюс минус 5-тен басқа кез келген сан бола береді деген сөз. Тек қана плюс минус 5 болмасын деп тұр. Енді есептің өзін шығарайық. Қараңыз, ортақ бөлімге келтіру үшін сіз мынаны мынадай түрде жазғаныңыз жақсы. Ортақ бөлім енді мынадай түрде болады. Мына бөлшекті де біз мында қарай өткізіп алайық, сонда өзімізге оңай болады есеп шығару. 2 x плюс 5-тің квадраты, бұл осындай жақшадан 2 деген сөз. Мынаны әзірше 2 жақшаға шашып жазайын. X минус 5, x плюс 5 деп осылай жаза тұрайын. Сосын минус 1 бөлімде x минус 5 тең 0-ге. Ортақ бөлім естеріңізде болса, 7 сыныпта өткеміз бұны. Көбейткіштердің ең үлкен дәрежесін аламыз. Мынау көбейткіш мынада бар, я. Демек, біз осы үлкен дәрежені аламыз. X плюс 5-тің квадратын аламыз. Сосын барып, тағы бұда жоқты аламыз. Енді x минус 5 дегені бар. X минус 5. Оның үлкен дәрежелесі өзі 1-ге тең. Енді бірінші бөлшектің бөлімімен мынаны салыстырсаңыз, x минус 5 сынаған жеткіліксіз болғандықтан x минус 5-тен береміз. Мына мен мына бөлшектің бөлімін салыстырсаңыз, не жеткіліксіз екенін шығады. Мына плюс жақшасынан мұнда біреу ғана тұр, мұнда екеу тұр, сондықтан оған плюс жақшасынан беріледі. Ал мына мен мынаны салыстырсаңыз, ол дегеніңіз x плюс 5-тің квадратынан ортақ беріледі. Ал мына 2-ге көбейтеміз, мына әрқайсын 2x минус 10 болады, плюс 10-ды мыналардың әрқайсына көбейтсеңіз 10x плюс 50 болады, сосын минус, и мынаны жақшамен ашамыз, қысқаша бет формасы, ол ашқан түріңіз мынадай болады қайтадан. Бұл өзі содан шыққан еді ғой, плюс 25, бөлшекті толықтайық та тең 0-ге. Енді мынау бағанағыдай 0-ге көбейтіледі деп ойлайсыз, бөлшектің бөлімінде 1 бар деп, сонда бөлшектің алымын ықшамдап жаза салсақ жеткілікті. Ықшамдасақ енді мынау 2x пен 12x-іңіз 12x болады. И санда плюс 40 қалады екен, плюс 40. Минус деп мына жақшаны ашамыз. X-тің квадраты минус 10x минус 25 тең 0. Мынаның бәрі 0-ге көбейтілді деп ойлайсыз. Яғни теңдіктің екінші жағына 0 тұрса, бөлшектің бөлімін тастап кете береміз деп түсініңіз. Түрлендірсек, x-тің квадраты минус емес плюс 2x болады. Мына ұқсас қосылыстарды біріктіріп атынан мен. Сосын 25 пен 40 ол плюс 15, плюс 15 тең 0. Әрбіреуін минус 1-ге көбейтіп, теңдеуді кішкене оңайлатайын. Плюс, жоқ, минус 15 болады екен. Минус 15 тең 0-ге. Енді мынаны вет теоремасымен шығаруыма болады, бірақ осы жерде бір дискриминантты тауып шығарып көрейік. Минус 2-нің квадраты болады дискриминант формасы бойынша. Минус 4 көбейтілген, 1 көбейтілген, минус 15. Так, мынау дегеніңіз 4 қосылған 60, ол тең 64, ол 8-дің квадраты. X1 тең 2, мына таңба мына жерге өзгеріп келеді. 64-тен түбірден 8 шығады, бөлшектің бөлімінде 2 ғана болады, тең 5-ке екен. X2, 2 азайту 8, бөлімінде 2, тең минус 3 шығады екен. Мұнда біз айттық, минус 5-ке тең емес деп, сондықтан мына жауапты ала алмаймыз, дұрыс жауабы минус 3 ғана. Тағы да есептер шығарайық ары қарай, жаттыға түсейік. Сіздер егер тақырыпты түсінген болсаңыз, осы жерден ары қарай көрмей-ақ қойсаңыз болады, немесе тағы да қызық болса ары қарай жалғастырарсыз. Бесінші есеп мынадай екен. Есептің ішінде 3 бөлікпен берілген екен. Бөлшектерінің мәні, мынау негізі қосып жазылу керек қой. Бөлшектерінің мәні а-ның қандай мәнінде өзара тең болады дейді. Біріншісінде міне, бірінші есепте мынадай бір бөлшекпен мынадай бір бөлшек бөлінген, а-ның қандай мәнінде бөлшектердің мәні тең болады дейді. Демек, біз екі бөлшек теңестіріп теңдеу шығара саламыз деген сөз, бұл жерде айнымалымыз біздің не болып тұр? Айнымалымыз ол а-ның өзі болып тұр. Яғни сіз бірінші аласында былай істейсіңіз. 5, 5, а минус 3, бөлшектің бөлімінде а плюс 1. Тең а бөлімінде а минус 2. А-ның қандай мәнінде бөлшектердің мәні а-ның қандай мәнінде өзара тең болады деп тұр. Яғни екі бөлшекті теңестір деп айтып тұр ғой бізге. Бірден мүмкін мәндер жиынын табамыз. Мүмкін мәндер жиыны. Мына бөлшектің бөлімі 0-ге тең емес деп аласыз. Бұл жерден а-ның мәні тең емес, минус 1-ге болу керек. Келесі бөлшектің бөлімі оған ұқсас емес, сондықтан оны да 0-ге тең емес деп аласыз. А-ның мәні тең емес, 2-ге болу керек. Осы екі саннан басқа кез келген сан бола беруі мүмкін. Бірден біз пропорцияны қолданайық. 6 сыныпта өтілген басқа артық бөлшек емес, өрнек жоқ. Демек, бұлай көбейте салсақ жеткілікті. Яғни 5а минус 3-ге а минус 2-ні көбейтеміз. Тең болады а, жақшаның ішінде а плюс 1. Жақшаларды ашып, ықшамдап, кәдімгі квадрат теңдеу шығады, соны шығарамыз. 5а-ның квадраты минус 10а минус 3а
plus 6 тең а-ның квадраты плюс а. Қысқартсақ 5 а квадрат минус 13 а. Так плюс 6 минус а-ның квадраты минус а тең 0 тең бір шетіне қысқартамын. Мына мен мынаның ұқсас қосылғыш 4 а квадрат минус 14 а болады. Мына екі келесі тағыналарда тұр ғой ұқсас қосылғыш. Сосын плюс 6 тең 0 әр біреуін 2-ге ғана бөле алады дегенбіз. Сонда а-ның квадраты минус 7, жоқ 2-сін тастап барады. 7 а плюс 3 тең 0. Дискриминантын тауып кәдімгідей шығарамыз. Дискриминант минус 7-нің квадраты минус 4 көбейтілген 2 көбейтілген 3 тең 49 азайтылған 24 тең 25 екен. Мына үшеуін көбейтсе 24, 49 деген 7 квадрат. А1 айнымалымыз А болып тұр ғой енді бізде. Бөлшектің бөлігі алдында 7 болады, мынау В-ның таңбасы неге өзгеріп келеді? Плюс 5. Мынау түбірден 5 болып шығады. И бөлімде 4 болады. Өйткені 2А ғой формула бойынша 2-ге көбейтіледі деп. 3 шығады деген ауызша А2. 7 азайтылған 5 бөлшектің бөлімінде 4 одан шығады 2-ден 1 деген сан шығады деген. Бізде минус 1 мен 2-ден басқа кез келген сан бола беруіне болатын еді. Сондықтан мына екеуі дұрыс есеп шықты. Қалғандарын дәл осылай шығарасыздар, теңестіріп шығара бересіздер. Тағы да қарастырайық десек. Келесі 6-шы есеп не дейді? Тағы да енді басқаша түрде кішкене. Бірден сіздер байқасаңыздар, мына өрнек, мына жақшаның ішінде, мына формуланың ішінде бар болады. Мына а-ның кубы деп ойлайсыздар ғой. Сонда екі жақшаны жіктесеңіз, оның ішінде мына бар болғандықтан сіз мына мен мынаны ғана 0-ге тең емес деп алсаңыз жеткілікті. Бірінші бөлшектің, яғни мүмкін мәндер жиынын тапқан кезде, бұл міндетті түрде, бұны таппасаңыз, сіз дұрыс жауапты анықтай алмай қалуыңыз мүмкін. Яғни y тең емес, y-дің квадраты 1-ге шығады бұл жерден. y тең емес болады деген плюс минус 1 болады деген. Енді мына жақшаның алатын болсақ қазір x-тің кубы плюс 1 тең емес 0-ге деп алсаңыз, ол бұл жерден минус y-тің кубы тең емес минус 1-ге болады. Қандай санның кубы минус 1 шығып қалуы мүмкін? Минус 1 деген. Сондықтан y тең емес минус 1-ге болады. Яғни ол мына жерде де тұр ғой. Ал мынаны қазір 0-ге теңестірсеңіз, бұл толымсыз квадрат теңдеу, толық квадрат теңдеу просто шықпай қалады да бұл. Сондықтан бізде плюс минус 1 шығып қалмаса болғаны. Енді біз есепті шығарайық. Ортақ бөлімге келтіресіз, ол үшін сіз жіктеу керексіз. Мынаны жіктеген кезде мына x куб, y куб плюс 1-дің ішінде мынаны бар деп ойлайсыз ғой. Так, ойлағаннан жаза салған дұрыс шығар. Жаза салайықшы. Бөлшек бөлімде мынау y минус 1, y плюс 1 болып екі жақшаға жіктеледі. Нақты көз жеткізген жақсы да негізі. 7 минус 18 y, кішкене уақыттарыңызды аламыз енді. y плюс 1, екінші жақшаңызда y-тің квадраты минус y плюс 1 осылай жіктеледі. Сосын тең 13 бөлімінде y квадрат минус y плюс 1 болады. Енді ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімге келтірген кезде біле білсеңіздер, осы жердегі ең кіші ортақ еселігін табуымыз керек қой. Сонда қазір бөлімдерін тастап кете беруімізге болады. Так, былай істейік. Ортақ бөлім негізінен мынадай болады. Мына екеуі алынады, сосын осы жерде жоқтарын қосып ала бересіз ғой. Яғни y минус 1, y плюс 1, сосын y квадрат минус y плюс 1 болады. Енді бірінші бөлшектің бөлімі мен мынаны салыстырсаң, оған жеткіліксіз болып тұрған ол әрине мынау. y квадрат минус y плюс 1, ал мынаған жеткіліксіз болып тұрған ол y минус 1. Мынаған жеткіліксіз болып тұрған y плюс 1 екенін көріп тұрсыздар. Жоқ, минус 1-нен де жетпей тұр, мынау да жетпейді. y минус 1 де жеткіліксіз. Ортақ бөлім жазып келтіріп алдық па? 30-ға аларын әрқайсысын көбейтсек қазір. Сіз мынаны былай ойлай беріңіз. Егер минус тең 0 болды деп ойлаңыз да. Сонда 30-ға көбейтсек 30 y-тің квадраты минус 30 y плюс 30 болады. y-тің аларын әрқайсысына көбейтсеңіз 7 y минус 18 y-тің квадраты сосын минус 7 плюс 18 y болады. Мінекейіңіз. Сосын минус міне. Қараңыз. Минус 13. Мынау дегеніңіз y квадрат. И плюс 13 бола салады да. Мына екі жақшаны көбейтсе мына жақта тұр ғой. Мынау жерден көріп тұр ғой. Тең 0-ге. Енді біз бөлшектің бөлімін тастап кете береміз. 0-ге көбейтілді. Алымын ықшамдап есепті шығара береміз. Алымындағы ұқсас
Кошулуштардын эң биринчи сиздерге мен эрекчелеп көрсөтөйүн мен. Биринчи мына уксас, мына уксас, сөзүн мына уксас, э. Муну кошомдосак азыр мына экөө минус 31 болот да, мына плюс 30. Сондуктан бул жерден калайын деп тур, эмне калады? Минус y квадрат калат. Одан кийинки уксастары. Так, мына. Мынау, мына жасылын кошулат. Мына уксас. Сөзүн мына уксас. Эгер шатасып кетпеген болсом. Бул жерде мына экөө 25-ти берет да, мына мен минус, минус 5 y болот деген. Энди кургак сандар. Кургак сандар кайсылар? 30 менен 7-ден 23 калады. 23-ке 13-ти коссоңуз 36 болот, а? Плюс 36. Плюс 36 тең 0. Әр біреуін минус 1-ге көбейтіп алар едім. Сонда көріңіз, ортақ бөлімге келтіріп алғаннан кейін бөлімін тастап есеп шығарып кете бересіз. Алгоритм солай айтқан өзі. 5 y минус 36 плюс болады екен ау. Тең 0-ге. Вет теоремасына келіп тұр. Дискриминант сіздер білесіздер. Бұны екі жақсаға бұлай оң жіктеуге болады. Так, плюс 9. Екінші жақсада y минус 4 деп. Айхын көбейтінсі минус 36-ны береді, қосынсы плюс 5-ті береді. Сонда y1-ыңыз тең болады екен минус 9-ға, y2-ыңыз тең болады екен 4-ке. Мүмкін мәндер жиынында плюс минус 1 шықпаса болып деген, бізде плюс минус 1 шыққан жоқ. Сондықтан бізде бұл екеуде дұрыс жауаптар болып саналады. Мынау да дұрыс, и мынау да дұрыс. Енді ары қарай жалғастырайық. Біз бір енді жарты сағаттай болыпты. Тағы бір есеп таңдаған едім негізі. Соны да шығарып көрейік. Уақытпен санасыңыздар, кішкене үйреніп алуға тырысыңыздар. Соңғы 7-ші есеп. Бұл есепте бөлшек рационал теңдеу, бұл есептің енді аналардан, жоғарыдағылардан айырмашылығы не? Бұл жерде енді бөлшектің алымын, бөлімін жіктеп шығару керек біз. Біз аламыз да қазір мүмкін мәндер жиынын табамыз. Міне, мүмкін мәндер жиыны. Мына бірінші мынау оңайлау екен, осыны ала берейін. 16x-тің квадраты минус 25 тең емес 0-ге. Бұл жерден білесіз ба? X-тің квадраты тең емес 25 бөлу 16 болады да. Ал x-тің өзі тең емес плюс минус 4-тен 5-ге болу керек. Түрден шығасылады ма? Плюс минус 4-тен 5-ге тең емес. Енді екінші бөлшектің бөлімі бар ғой бізде. X-тің 4x квадрат қараңыз. 4x-тің квадраты плюс x минус 5 тең емес 0-ге болу керек. Сонда бұл жерден коэффициенттер әдісіне бағынып тұр. X тең емес 1-ге, x тең емес екіншісіне бөлесіз. X 2 тең емес, білесіздер ма? Так, минус 4-тен 5-ге. Ол минус 4-тен 5 неқта да тұр, иә? Бұларды не үшін тең емес деп тауып алдым? Себебі бұлар бүгде түбірлер болып қалуы мүмкін. Енді есепті шығарған кезде бізге осылар қазір көмекке келеді. Қараңыз, олар қалай көмекке келеді? Бөлшектің алым бөлімін жіктеп алсаңыз есеп шығару жеңіл болады. Ортақ бөлімге келтіру үшін оларды жіктеу керек. Мәселен, мынаны мен қазір ортақ бөлімге келтіру үшін оны былай жіктей аламын бөлшектің бөлімін. Яғни мына сандардың керісін ала саласыз да, x минус жаңағы квадрат үш мүшен жіктеу формуласы бар, ол жерде 4 алдына тұратын еді. Жақшаның ішінде x минус 1 болады. Түбірлер түседі екінші жақшаның ішіне. X плюс болып кетеді да, енді 4-тен 5 болады. Міне екі жақшаға жіктелді бөлшектің бөлімі. Алымын жіктеу пайдалы емес. Сол күйі жаза берейік. 7x плюс 2 деген сияқты. Негізі ол да коэффициенттер әдісімен оңай жіктеледі екен. Тең мына жақтан 4x минус 5-тің квадраты деп алайын. Бөлшектің бөлімі былай жіктей аламын. 4x минус 5 қысқаша өйт формуласы бойынша 4x плюс 5. Сіз білесіз ба, мынаны мынамен қысқартып жіберуіңізге болады, бірақ ол қаншалықты пайдалы болады? Так, қысқарта салайық, біз есеп жеңілдей берсін. Бәрібір ол мына жерден шыққан сан бізге бүгде түбір болып қалады. Сосын мына 4-ті мына жақшаның ішіне көбейтіп қойсаңыз, 5x-тің квадраты минус 7x плюс 2, бөлшектің бөлімінде x минус 1, 4x плюс 5 қалады. Міне, тең мына жерінде квадрат қалмайды енді, жай ғана өзін жазамын. И бөлшектің бөлімінде 4x плюс 5 болады. Және мен мынаны да екі жақшаға жіктесем, егер ол қалай пайдалы болуы мүмкін? Коэффициенттер әдісімен пайдалы бола ма? X минус 1 деген жақшасы шығып қалмай ма, аяқтан шығып қалуы мүмкін екен, сондықтан солай жіктеп көрейік. Мынау коэффициенттер әдісіне қарайтын болсақ, ол былай жіктеліп кетеді қазір. 5 жақшаның ішінде үшеуінің қосындысы 0-ге тең қоя, x минус 1 болады біреуі, екіншісі білесіздер мынандай болады. X так с бөліп алам еді, яғни минус 5-тен 2 мынандай болып қалады да, жіктесек. Сонда есеп барынша оңайлай береді екен. Яғни 4x плюс 5. Так, сіздерге мынаны көрсетейін мен мына жерде. Яғни мына теңдіктің мен екі жағында
4x plus 5'ke köbeytip жиберүүмө деп алат. Сонда мына бөлчөктүн бөлүмдөрүн тастап кете бересиз да. Мына биреу ак калып кете берет да. X минус 1 тең мына жакта азырча булай истейк. 4x минус 5 бөлчөктүн бөлүмдөрүн 1 жаза турайык. 2 бөлчөктүн бөлүмдөрүн мына жакшаларды тастап кеттим. Энди бир кызыгы мына мен мына так тастап кетсеңиз болот да. 5ти мына жакшага көбөйтө саласыз. Сонда бөлчөк жоюлат, көрдүңүз ба? Бәрібір бізде x минус 1-ге x тең емес 1-ге болып тұр мұнда. Жақсы аштым қыз. 5x минус 2 қалады. Ол тең 4x минус 5-ге. Ақшамдасам, x тең минус 3 деген сан шығасылы деген. Мұнда мұнайға, мұнайға өтті. Есеп шық. Көріңіз ба, есеп қиында болғанымен, мұналарды жектеп-жектеп, қысқартып жіберуіңізге болады. Бірақ мүмкін мәндер жиын тапқан соң ғана. Сонымен қатар бізде коэффициенттер әдіс деген өте пайдалы нәрсе екен. Оны үйреніп алуға тырысыңыздар. Мына коэффициенттердің қосындысы 0-ге тең болса. Төменге ссылкасын қалдырам. Бізде квадрат теңдеулерді шешудің оңай әдістері деген арнайы сабақ бар еді. Сол жерде соны жақсылап түсіндірген біз. Енді сабақтың ұзақтығына қарамай, сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Бөлшек рационал теңдеулерді бұдан кейін қиналмай шешесіздер деген ойдамын. Сабақ ұнаған болса, пікір қалдырып лайк басыңыздар. Келесі сабақта жолыққанша.